Елімізде жеңішінан жалғасқан жемқорлықты жою үшін парасаттылық мектебін құру қажет. Бұл туралы бүгін Елордада халықаралық сыбайлас жемқорлыққа қарсы академия тараптары ассамблеясының 8-ші отырысында айтылды. Сауд Арабиясының тәжірибесіндегі бұл тәсір мемлекеттік қызметкерлердің сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетін қалыптастыруға септігін тигізеді, дейді мамандар. Яғни мемлекеттік қызметке кіріскен әр маман бірінші парасаттылық мектебінің оқуынан өтеді. Ассамблея жұмысына әлемнің 40 елінен 130-дан астам маман қатысып, тәжірибе алмасты. Қатысушыларды мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаев ел президенті атынан құттықтады. Онда президент Қазақстанның жүйелі түрде мойындалған халықаралық стандарттардың негізінде сыбайлас жемқорлықпен ымырасыз күрес жүргізіп келе жатқанын айтты. Қазір еліміз сыбайлас жемқорлық деген түбегейлі азайтуға бағытталған реформалардың жаңа пакетін дайындап жатыр. Қазақстанда қазіргі негізгі документті айтатын болсақ, осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегия қабылданған болатын. Осы стратегия бойынша бүкіл мемлекет жаңағы өз жұмыстарын, жоспарларын жүргізіп отыр. Жол жоспардың ішінде ең негізгі тақырып осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қандай үлесімізді қоса аламыз деген нәрсе. Ол үлесті қосу үшін қандай әдістемелік тақырыптарды қоямыз, немесе профилактика дейміз бе, превенция дейміз ба, ол жағынан өте көп сұраныс болып отыр. Мемлекеттік қызметтік ұйымдар жалпы қоғам алдында ашық болуы тиіс. Қазақстан бұл тұрғыдан алғанда бір шама алға жылжи бастаған. Біздің елде де жемқорлыққа қарсы нақты қадамдар жасалып жатыр. Мысалы, мемлекеттік қызметкерлерге арналған парасаттылық мектебі бар. Онда кез келген қызметкер оқып білім алады. Бұл тәжірибе қай елге де қажетте бойлайым.